Елдегі барлық нарық субъектілері мемлекеттік қолдауға қол жеткізе алуға тиіс. Алматыда басталған 8-ші еуразиялық монополияға қарсы форумда айтылған мәселелердің бірі осы. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Марат Омаровтың мәлімдеуінше, үкімет және салалық реттеушілермен бірлесіп бәсекелестікті дамытудың жол карталары әзірленеді. 2014 жылдан бері Қазақстанда дәстүрлі өтіп келе жатқан ауқымды форумға отандық сарапшылар мен Үндістан, Ресей, Әзербайжан, Өзбекстан елдерінен келген мамандар қатысуда. Жиында Еуразиялық экономикалық одақтың қазіргі жағдайы, санкциялар кезеңіндегі бәсекелестік саясаты, валютаның құбылмалы жағдайындағы ретсіз бәсекелестік мәселелер талқыланды. Марат Омаров агенттік жұмысының стратегиялық бағыттарына да тоқталды. Атап айтқанда, кәсіпкерге жекешелендірудің жаңа механизмін қолдану құқын беру жайы сөз болды. Үкіметпен бірлесіп әзірлеуді жоспарлап отырған жол картасының ерекшелігі, біз әрбір мемлекеттік органмен, салалық қауымдастықтармен бірге алдағы 3-4 жылда бәсекелестікті дамыту үшін цифрланған нақты іс-шараларды әзірлейтін боламыз. Бұл салалық мемлекеттік органдармен тікелей пысықталатын құжат болмақ. Біздің көзқарасымыз тұрғысынан ғана емес, салалық мемлекеттік органдардың пікірлері де ескеріледі. Көмір, мұнай өнімдері, электр энергиясы және телекоммуникация нарығы тыс қалмайды. Бұл қызмет сапасының жақсаруына әсер етеді.